қарағанды облысындағы қайғылы жағдайға байланысты қасым жомарт тоқаевтың атына шетел басшыларынан көңіл айту жедел қаттары келіп түсіп жатыр алдағы аптада қазақстанға ресми сапармен келетін франция президенті эммануэль макрон қаза тапқандардың отбасы мен жақындарына көңіл айтты сондай ақ ресей президенті владимир путин беларусь президенті александр лукашенко және қырғызстан президенті садыр жапаров мемлекет басшысына көңіл айту жедел жеделхатын жолдады қасым жомарт тоқаев қарағанды облысындағы қайғылы оқиғаға орай көңіл айтқан барлық шет мемлекеттер башылармен қазақстандықтарға ризашылығын білдірді